сәлеметсіңдер ме? Топырақ механикасы, іргетастар және негіздер пәні. Дәріс тақырыбы. Құрылымы орнықсыз топырақтарға салынатын іргетастар. Дайындаған сәулет және дизайн кафедрасының аға оқытушысы Мұхамеджанова Әсел Төлеубекова. Жоспары. Шөкпелі топырақтар жағдайындағы іргетастар. Ісінгіш топырақтар жағдайындағы іргетастар. Тұзды топырақтар жағдайындағы іргетастар. Және де суға қаныққан әлсіз топырақтар жағдайындағы іргетастар. Шөкпелі топырақтар жағдайындағы іргетастар. Лёс топырақтардың шөкпелі қасиеттерін анықтау. Шөкпелік өз салмағы мен сыртқы жүктеменің әсеріне туындаған кернеулі күйдегі лёс топырақтың суланудың салдарына құрылымның күрт түбегейлі бұзылуына байланысты қосымша жедел шөгу қасиеті. Шөкпелі құбылысы құрылымы бағандар сияқты лёс топырақтың суланғанда қатқыл кристалды ішкі құрылымдық байланыстарының лезде жұмсаруымен және жартылай еруімен түсіндіріледі. Су тигенде лёс топырақтың беріктігі күрт төмендеп, сығылғыштығының артатыны көптеген эксперименттік зерттеулермен дәлелденген. Мысалы, ішкі екеуіс бұрышы фи 1,5-2 есе, ал ілініс күші 10 есеге дейін азаяды. Мұндай құрылымы орнықсыз топырақтар құрылыс ісі үшін шешілуі қиын мәселелер тудыратын ерекше күрделі геотехникалық категорияға жатады. Шөкпелі топырақтардың құрылыстық қасиеттеріне мынадай ерекшеліктер тән. Кеуектілігі өте жоғары, ылғалдылығы көбінесе төмен, құрамында тозаңды түйіршіктер көп мөлшерде болады, құрғақ күйде өте орнықты, және де су тигенде суланғанда лезде іріп, яғни су мен түйіршіктерге бөлініп отырып кетеді. Шөкпелі топырақтардың басты сипаттамалары инженерлік геологиялық ізденістер жүргізу барысында анықталынады. Ол салыстырмалы шөкпелілігі, бастапқы шөкпелі қысымы, бастапқы шөкпелі ылғалдылығы. Салыстырмалы шөкпелілік дегеніміз берілген қысым мен сығылған лёс топырақтың суланудың салдарынан салыстырмалы сығылуы. Бұл сипаттама шөкпеліктің жүктелу көрсеткіші ретінде қолданылады. Егер салыстырмалы шөкпелік үлкеніне тең 0,01 болса, онда топырақ шөкпе деп саналады. Бастапқы шөкпелік ылғалдылығы топырақтың шөкпелік қасиеті білінетін ең аз ылғалдылығы. Салыстырмалы шөкпелікті топырақ үлгісін адометр аспабында компрессиялық жағдайда белгілі тәртіппен сынау арқылы табылған деректерді мына өрнекке қойып анықтайды. Бастапқы шөкпелі қысым дегеніміз суға қанықтырғанда топырақтың шөкпелі қасиеттерінің көрінісі бастау алатын ең аз қысымы. Бұл көрсеткіштің шамасы зертханалық жағдайда адометр аспабында жүргізілген компрессиялық сынақтардың нәтижелері бойынша құрылған график арқылы, яғни шөп салыстырмалы шөкпелікті 0,01 мәніне сәйкес келетін қысыммен бағаланады. Сөйтіп, егер лёс топыраққа түсетін қысым шамалы болып, мынандай шарт, яғни эпсилон SL кіші болса 0,01-ден, онда шөкпелі емес деп саналады. Бастапқы шөкпелі қысымды дала жағдайында тәжірибелі қазан шұңқырларға су құю тәсілімен аз анықтайды. Қазан шұңқырдың жоспардағы өлшемдері сыналатын лёс топырақтың қалыңдығына кіші болмау керек. Қазылған шұңқырдың түбіне ірі құмнан дренаж қабатша төселеді және оның ортасынан төмен қарай лёс топырақтың қалыңдығы бойында арнайы өтілген ұңғымаларды әр шамалы тереңдікте шөгуді өлшеуге арналған тереңдік маркалары орнатылады.
Сонан кейін лез қабат толықтай ылдалданғанша қазан шұңқырға су жіберіледі. Сөйтіп суға қаныққан лез топырақ қабаты қазан шұңқырдың түбінен төмен қарай жан жаққа жайылып, көп мөлшерде шөгеді. Ал оның айналасындағы жер беті жарылып төмен түседі. Осыған байланысты лез топырақтан тұратын құрылыс алаңына таққа орналасқан қолданыстағы ғимараттар мен жер астындағы инженерлік желілер үшін апатты жағдай туғыздыруы мүмкін. Геодезиялық бақылау жүргізудің нәтижесінде тереңдік маркалы көрсеткен әр шамалы тереңдіктегі шөгудің шамалары бойынша шөкпелі қабаттың қалыңдығы анықталынады. Және оның шамасы лез топырақтың өз салмағы әсерінен шөгетін тереңдікпен бағаланады. Сөйтіп осы деңгейдегі табиғи кернеу бастапқы шөкпелі қысым ретінде қабылданады. Неғұрлым бастапқы шөкпелі қысымның шамасы көп болса, соғұрлым лез топырақ суланудан бұзылуға төзімді келеді. Қарастырылған эксперимент лез топырақ қабатының шөкпелік топырақ жағдайларына типін анықтауға мүмкіндік береді. Шөкпелік топырақ жағдайларының жіктелуі. Лез топырақтың суланғаннан кейін өз салмағының әсерінен шөкпелік деформациялану шамаларына байланысты құрылыс алаңының топырақ жағдайларын екі типке бөліп қарастырады. Бірінші типтік шөкпелік топырақ жағдайында лез топырақ қабатының суланғаннан кейін шөкпелік сығылуы өз салмағының әсерінен аз шамасында болады, 5 см-тен аспайды. Екінші типтік шөкпелік топырақ жағдайында лез топырақтың суланғаннан кейін шөкпелік сығылуы өз салмағының әсерінен көп шамада болады, яғни 5 см-тен астам болады. Шөкпелі лез топыраққа орнатылған іргетастардың шөгуін анықтау. Шөкпелі топырақты негізге салынатын ғимараттардың іргетастарының шөгуін есептік мәні мына шартты қанағаттандыруға тиіс. Шөкпелі қабаттың қалыңдығын мәні мынадай екі түрде қарастырылады. Егер топырақтың шөкпелік сығылуы тек қана сыртқы жүктің әсерінен анықталынатын болса, онда HSL тең HSLP мәні қабылданады. Және бұл қалыңдықтың жоғарғы деңгейі іргетастың табанына сәйкес келеді. Ал төменгі шекарасы мына шартқа сәйкес анықталынады. Екінші шарты ол егер топырақтың шөкпелік сығылуы тек қана оның өзінің салмағының әсерінен анықталынатын болса, яғни SSL тең SSLG, яғни бұнда HSL-ді мәні HSLG мәніне тең етіп қабылданады. Яғни бұл кезде іргетастың табанынан төмен қарай лез топырақтың өз салмағының әсерінен шөкпелік сығылуы басталатын тереңдіктен бастап шөкпе аймағының төменгі шекарасына дейінгі арақашықтық ретінде шарт орындалады. Шөкпелі топырақ жағдайларында құрылыс жүргізудің тиімді тәсілдерін қарастырайық. Жалпы шөкпелі топырақтарға орнатылатын іргетастарды жобалау барысында аталып өткен шарттың орындалуы көп жағдайларда мүмкін болмайды. Өйткені лез топырақтың шөкпелік сығылуының шамасы ерекше жоғары, көп мөлшерде болады. Сондықтан мұндай топырақ жағдайларында құрылыс салғанда жасанды негіздер орнатылады, немесе суланудан қорғау және тағы басқа инженерлік шаралар қолданылады. Құрылыс нормаларының талаптарына сәйкес салынатын құрылыс нысанының беріктігін, орнықтылығын, қалыпты және сенімді пайдалануын толық қамтамасыз ету мына негізгі үш принциптің біреуін таңдап қолдану арқылы іске асырылады. Топырақтардың шөкпелі қасиеттерін нығыздау немесе бекіту арқылы жою. Жастықтар орнату, алдын ала суландыру, жарылыс пен нығыздау сияқты шаралар қолдану. Екінші, шөкпелі топырақ қабаттарын қадалы іргетастармен немесе бекітілген топырақтан тұратын тіреулермен тесіп өту.
Үшінші шөкпелік сығылудың тигізетін зиянды әсерінен ғимараттарды алдын ала кешенді түрде қорғау шараларын қолдану, яғни негізді дайындау, судан қорғау және де конструктивтік жобалық шешімдер қабылдау. Сөйтіп алғашқы екі принцип шөкпелік деформацияларын болдырмауға немесе оларды шектеуге бағытталса, үшінші принцип салынатын ғимараттарды алдын ала, яғни жобалау кезеңінде шөкпелік шөгулердің зиянды әсерлеріне бейімдеуге арналған. Жалпы осы үш принциптің біреуін дұрыс таңдап алу үшін мына басты факторларды ескеру керек. Ол топырақ жағдайларының ерекшеліктері мен типтерін, негіз топырақтарының сулану ықтималдықтарын, салынатын нысанның қатаңдығы мен беріктігін және оның жақын орналасқан қолданыстағы ғимараттарға тигізетін зиянды әсерлерінің себеп-салдарын. Осы принциптердің аясында лёс топырақ қабатының шөкпелік топырақ жағдайларының бірінші және екінші типтеріне байланысты қолданылуы тиімді деп саналады. Ауыр тоқпақтар мен нығыздау тәсілі шөкпелі топырақтарда құрылыс жүргізгенде мынадай мақсаттарда қолданылады. Негіздің белсенді аймағында орналасқан топырақтардың шөкпелі қасиеттерін сол аймақтың тек қана жоғарғы бөлігінде немесе бүкіл төңірегінде жою үшін, салынатын ғимараттың астында су өткізгіштігі өте төмен тұтас экран жасау үшін, топырақтың тығыздығын жоғарылату арқылы оның беріктік сипаттамаларын арттыру, сығылғыштығын төмендету үшін. Осындай тәсілдің тиімді қолданылуы ауқымы топырақтың мынадай табиғи күйіне сәйкес келеді. Егер SR кіші нетте 0,7 болғанда, яғни топырақтың ылғалдылық дәрежесі, және де құрақ топырақтың тығыздығы ролды кіші неттен 1,55 тонна бөлінген метр куб болған жағдайда. Мына жерде бірінші типтік шөкпелік топырақ жағдайына арналған іргетастар мен негіздерді салудың тәсілдері көрсетілген. Тоқпақтың салмағы 50 кН аспаған жағдайда мұндай әдісті динамикалық әсердің зияндығын ескеріп, қолданыстағы ғимараттардан 10-15 метр қашықтықта орналасқан алаңдарда қолдануға болады. Ауыр соққы нығыздағыштармен бекітілген шөкпелі топырақтың қажетті қалыңдығы іргетасының жалпы шөгуін есептеп тексеру арқылы қабылданады. Ол үшін негіздің есептік сомасы екі қабатты негіз ретінде қарастырылады. Үстіңгі қабат нығыздалған қабат болса, ал астыңғы қабат табиғи күйдегі қабат. Нығыздалған қабаттың механикалық, яғни беріктік және сығылғыштық сипаттамалары тікелей сынақтар жүргізу арқылы анықталады. Тоқпақталған шұңқырлар мен орларға іргетастар орнату әдісін қолданғанда, тоқпақтау арқылы пайда болған шұңқырдың астында және айналасында шөкпелік қасиеті жойылған топырақтан тұратын нығыздалған аймақ пайда болады. Мұндай нығыздалған аймақтың шекарасындағы топырақтың тығыздығы мына шартты қанағаттандыруға тиісті. Яғни болды үлкен метен болу керек 1,55 тонна метр кубке. Бұл тәсілдің шөкпелі топырақтар үшін тиімді қолдану ауқымы. Егер шөкпелі топырақтардан тұратын негіздің сипаттамалары мынандай болған жағдайда, өздерің қарап отырсаңдар, не иленгіштік шегі, құрақ топырақтың тығыздығы, ылғалдылық дәрежелерінің мәндері көрсетілген. Тоқпақтың салмағы 30-60 км шамасында болса, бұрын салынған ғимараттардан 10-15 метр қашықтықта орналасқан алаңдарда қолдануға болады. Және де екінші типті топырақ жағдайларында бұл әдісті қолдану үшін іргетастардың жалпы шөгулері құрылыс нормаларының талаптарына сәйкес шектелуге тиісті. Мына жерде көріп отырсаңдар, бұл екінші типтік шөкпелік топырақ жағдайында арналған іргетастар мен негіздерді салудың тәсілдері көрсетілген.
Топырақ жастықтар орнату әдісінің маңызды іргетас негізінің белсенді аймағында орналасқан шөкпелі топырақтарды жартылы немесе толықтай жергілікті сазды топырақпен қабаттап нығыздау арқылы алмастыру. Осындай тәсілдің шөкпелі топырақтар үшін тиімді қолдану ауқымы, егер шөкпелі топырақты аса тереңдетіп нығыздау қажет болса, және топырақтың ылғалдылығы өте жоғары болса. Ауыр соққы нығыздағыштарды қолдану техникалық тұрғыдан мүмкін болмаған жағдайда, және де негіздің бетіне тұтас су өткізбейтін экран орнату қажет болған жағдайда, және де топырағы нығыздалатын құрылыс алаңы қолданыстағы ғимараттарға тым жақын орналасқан жағдайларда. Шөкпелі топырақтар үшін, яғни топырақ жастықтарын орнату әдістері тиімді болып табылады. Енді мына тәсілді қарастырып өтсек, жалпы шөкпелі топырақтарды алдын ала суландыру арқылы нығыздау тәсілі. Бұл тәсіл лёс топырақтардың шөкпелі қасиеттерін тек қана олардың өз салмақтарының әсеріне байланысты жоюға арналған және құрылыс алаңының топырақ жағдайларының екінші типтен бірінші типке ауысуын мүмкін етеді. Бұл тәсілдің де өздерінің тиімді жағдайлары келтірілген. Сонымен бірге судан қорғау шаралар кешені келтіріледі. Енді осыған айта кетсек, осы шөкпелі топырақтарда салынатын ғимараттарға арналған конструктивтік шараларды талқыласақ. Конструктивтік шаралар әдетте ғимараттарды топырақ жағдайлары екінші типті құрылыс алаңында кешенді шаралар қабылдап қосымша қолданылады. Жалпы конструктивтік шаралар мынадай үш топқа жіктеледі. Ғимараттар мен имараттардың беріктігін және жалпы кеңістік қатаңдығын жоғарылату, иілгіш немесе көмбіс конструкциялар қолдану арқылы ғимараттар мен имараттардың иілгіштігін арттыру, және де негізді құрайтын шөкпелі топырақтар әркелкі төмен түсіп шөккен немесе көлденең бағытта орын ауыстырған жағдайларда ғимараттар мен имараттардың қалыпты және қауіпсіз пайдалануын қамтамасыз ету кезінде. Енді сіңгіш топырақтар жағдайындағы іргетастарға келсек, жалпы сіңгіш топырақтар дегеніміз не? Сіңгіш топырақтарға суланудың салдарынан бастапқы көлемі күрт ұлғаятын саздар жатады. Әсіресе құрамындағы қатты түйіршіктері монтмориланит минералынан тұратын саздарда бұл құбылыс белсенді өтеді. Өйткені бұл минералдың су молекулаларымен әрекет жасайтын шекаралық үлесті бетінің шамасы ерекше үлкен болып келеді. 800 метр квадрат грамма дейін. Осындай саздың суланғанға дейінгі көлемі шамалы, өйткені оның парақтар сияқты қатты түйіршіктері тығыз орналасқан. Алайда саз суланғанда су молекулаларының әрбір түйіршікпен оны қоршаған қабық тәрізді байланысуы сол түйіршіктердің өзара алшақтауын тудырады. Сөйтіп топырақ көп мөлшерде ісініп көлемі ұлғаяды. Мұндай құбылыс топырақты негіздің кернеулі күйін түбегейлі өзгертіп, көп мөлшерде қосымша қысым тудырады. Және негіздің әркелгі шөгуін мүмкін етеді. Сөйтіп құрылысқа зиянды, тіпті кейде қауіпті, кері әсерін тигізетін мәселе болып табылады. Сіңгіш топырақтардың басты сипаттамалары инженерлік геологиялық ізденістер жүргізу барысында сынақтармен анықталынады. Ол топырақтың салыстырмалы ілінісуі, ісіну қысымы, көлденең ісіну қысымы, ісіну ылғалдылығы, сіңгіш қабатының тереңдігі, топырақтың салыстырмалы отырылуы, отыру шегіндегі ылғалдылығы, және де ісінген топырақтың кепкен аймағының қалыңдығы. Ісінгіш топырақтардың жіктелуі. Салыстырмалы ісіну 0,04-тен көп және немесе оған тең болатын кезде топырақтар ісінгіш топырақтарға жатады. Олар ісінуі төмен топырақтар, ісінуі орташа топырақтар және ісінуі жоғары топырақтар болып бөлінеді.
Сынгыш топырақтардың деформациялану үрдісі мынадай тәртіпте қарастырылады. Жүктелмеген топырақтың еркін ісінуі, егер топырақ сыртқы жүктеменің әсерінсіз суға қанықтырылса. Және де жүктелген топырақтың ісінуі, егер топырақ сыртқы жүктеменің әсерінде, яғни нығыздалған күйде суға қанықтырылса. Үсінгіш топырақтардың есептік сипаттамаларын анықтау. Топырақтың үсінгіштік қасиетін есептік сипаттамаларына айтып кеткен мына көрсеткіштер жатады. Топырақтың салыстырмалы ісінуі мына формула бойынша табылады. Ісіну ылғалдылығы сынақтан өткен, яғни сулану салдарынан ісіну үрдісі аяқталған топырақ үлгісінің ылғалдылығы ретінде анықталынады. Отыру шегіндегі ылғалдылық кебу кезіндегі топырақтың көлемі мен ылғалдылығының арасындағы тәуелділік график сынақ нүктесінде сәйкес табылады. Ал ісіну қысымы сынақтар нәтижелері бойынша құрылған тәуелділік графикке қатысты анықталынады. Мына жерде ісінгіш топырақтың ылғалдылығына байланысты көлемнің өзгеруі көрсетілген. Мына суретті қарап отырсаңдар, мына графиктерді бұл жерде ісінгіш топырақтардың сипаттамаларын сынақтау жүргізу арқылы алынған. Бұл жерде яғни салыстырмалы ісінудің нығыздаушы қысымға тәуелділік графиктері көрсетілген. Ісінгіш топырақтарға салынатын іргетастардың шөгуін анықтау. Іргетас негізінің көтерілуі суланудың салдарынан топырақтың ісінуіне байланысты анықталынады. Осындай жағдайда құрылыс жүргізгенде топырақтың ісінгеннен кейін кебудің салдарынан көлемін азайтуы, яғни отырып шөгуі де айрықша ескерілуі тиісті. Ісінген топырақтың кепкен аймағының қалыңдығы эксперименттік жолмен анықталынады. Ал егер ондай мағлұмат болмаса, жобамен 5 метр шамада қабылданады. Осылай есептеп табылған жобаланатын іргетастардың топырақты негізінің ісінуіне немесе кебуіне байланысты көтерілуі немесе отырып шығуы шамалары құрылыс нормаларының талаптарының орындалуы тұрғысында қарастырылып, жобалық шешім қабылданады. Енді осы ісінгіш топырақтар бойынша бұл жерде де яғни әртүрлі шаралары бар өздерінің қалай яғни жою үшін. Енді тұзды топырақтар жағдайында іргетастарға тоқталса, жалпы тұзды топырақтар өздерінің химиялық және физикалық және механикалық қасиеттерінің күрделілігіне байланысты құрылыс жүргізгенде қиын мәселелер тудыратын құрдымы орнықсыз топырақтардың қатарына жатады. Кәдімгі сазды және сусыма топырақтар құрамындағы ерігіш зат ретінде тұздың сапалық және сандық мөлшеріне байланысты мынадай екі топқа жіктеледі. Тұзды саз топырақтар, тұзды сусыма топырақтар. Тұзды саз топырақтарға құрамындағы тұзды мөлшері 0,3%-дан астам барлық сазды топырақтар жатады. Тұзды сусыма топырақтарға құрамындағы тұздың үлесі 2%-дан асатын барлық сусыма топырақтар жатады. Осындай топырақтардың құрамындағы тұздар ерігіштігіне қарай үш түрге бөлінеді. Тез еритін, орташа еритін және баяу еритін. Жобалау барысында жеке немесе аралас күйдегі осы үш түрлі тұздардың құрылысқа тигізетін зиянды әсерлері ескерілуге тиісті. Тұзды топырақтардың қасиеттерінің ерекшеліктері. Іргетастардың негізі ретінде тұзды топырақтарды қолданған жағдайда жобалау барысында мынадай ерекше жағдайларды ескеру қажет. Іргетастың негізіндегі тұзды топырақтың сулануына және одан ұзақ мерзімге судың сүзіліп өтуіне байланысты дамитын еру мен шайылу үрдістерінің нәтижесінде суфозиялық шөгулер туындайды. Және мұндай қосымша деформациялар тұздың сапасына сәйкес әртүрлі жылдамдықпен дамиды. Іргетастың негізіндегі топырақтың құрамындағы тұздың еруі, шайылуы, оның химиялық, физикалық, механикалық қасиеттерінің нашарлануын мүмкін етеді. Әсіресе беріктігі күрт төмендеп, сығылғыштығы артады,
сонда яқы еңгіштігі, түйешіктік құрамы, кеуіктілігі, тығыздылығы, су өткізгіштігі, тұздың сандық және сапалық құрамы түбегейлі өзгереді. Сонымен бірге, іргетастың негізіндегі топырақтың суланғаннан кейін ісінуі немесе түсуі байқалады. Іргетастың негізіндегі топырақ құрамындағы тұздардың еруінің салдарынан жер асты суларының химиялық құрамы өзгеріп, олардың ғимараттың тереңдетіп көмілген конструкцияларына бөліктеріне тигізетін зиянды жемлігіштік әсерлері артады. Тұзды топырақтардың басты сипаттамаларын анықтау. Топырақтар, яғни жалпы осы тұзды топырақтар жағдайында құрылыс нысандарын салу үшін инженерлік геологиялық ізденістер міндетті түрде жүргізілуі керек. Тұзды топырақтардың салыстырмалы суфозиялық сығылуы ұзақ мерзімде жүргізілген далалық тәжірибелік сүзілмелі немесе зертханалық компрессиялық сүзілмелі сынақтардың нәтижелері бойынша анықталынады. Далалық әдістер үшін мына формуламен, ал зертханалық әдістер үшін мына формуламен анықталынады. Тұзды топырақтарға салынатын іргетастары шөгуін анықтау. Іргетастың тұзды топырақтың негізінің жалпы шөгуі үш түрлі құрағыштардан тұрады. Мұнда SSSL, SSF жалпы шөгудің құрағыштары. Яғни топырақтың суланғанға дейін жүктеменің әсерінен нығыздалып шөгуі. Оның мәні кәдімгі тұзды емес, ылғалдылығы табиғи күйдегі топырақтың сипатталамалары арқылы есептенеді. Іргетастың тұзды топырақтың негізінің жалпы шөгуінің құрағыштарын анықтау үшін зертханалық компрессиялық сүзілмелі сынақтар жүргізіліп, олардың нәтижелері бойынша шөгудің уақыт бойынша даму графигі құрылады. Тұзды топырақтардың не сығылу ерекшелігі, не компрессиялық графигі көрсетілген компрессиялық сүзілмелі сынақ сұлбасы. Жүктеменің әсерінен нығыздалған топырақтың суланудың салдарынан лезде қосымша жүкпелік сығуы, яғни осында айтылып отырған жаңағы арнайы ұсыныстар бойынша табылады. Жүктеменің әсерінен нығыздалған топырақтың суланудың салдарынан лезде қосымша сығылуы аяқталған сәттен бастап, одан ұзақ мерзімге судың сүзіліп өтуіне байланысты, оның құрамындағы тұздың еріп шайылуынан туындаған қосымша суфозиялық шөгуі мен мәні арнайы сынақ жүргізу арқылы анықталады. Мына жерде қарап отырсаңдар, тұзды топырақтың негіздің уақыт бойынша шөгуі көрсетіледі. Яғни S-мен нығыздалып шөгіледі, одан кейін нығыздалған тұзды топырақтың негіздің сулану салдарынан лезде шөгіледі, мәне тығыздалып шөгіп келе жатты, лезде шөгіп кетеді. Одан кейін мына шөгу ол өз суланудың салдарына шөкпелік сығылған тұзды топырақтың, яғни суфозиялық шөгу деп аталынады. Мына жерде негіздің шөгуін тек тік бағытта сүзілу жағдайында есептеуге арналған сұлбасы көрсетілген. Енді егер жалпы шөгудің шамасына қатысты құрылыс нормаларына шартты орындалмаса, немесе негіздің көтергіштік қабілеті жеткіліксіз болса, онда жобалау барысында мынадай конструктивті қорғау шаралары қабылдануға тиісті. Кешенді шаралар жүргізіледі, яғни негізді суланудан қорғайтын және конструктивтік шаралар, топырақ жастықтарын қолдану деген сияқты. Сазды топырақтан жастықтар орнату арқылы тұзды топырақ қабаттарын жартылай немесе толықтай алмастыру, қалын тұзды топырақ қабаттарын тереңге орнататын іргетастармен кесіп өту, тұзды топырақтарды химиялық әдістермен бекіту, бейтараптандыру немесе нығыздап нығайту, тұзды топырақтарды алдын ала сумен шайып, тұзсыздандыру сияқты шаралары орындалуы керек. Тұзды топырақ қабатын тереңге орнатылатын жеке іргетастармен тесіп өту әдісі мұндай қабаттың қалыңдығы 5 метрден аз болғанда тиімді деп саналады. Егер тұзды қабаттың қалыңдығы бұл шамадан көп болса,
онда қағылмалы немесе бұрғымалы құйма қаталы әркетас қолданылу ұтымды. Суға қаныққан әлсіз топырақтарды қарастыра кетсек, әлсіз топырақтар деп суға қаныққан су өткізгіштігі нашар, беріктігі ерекше төмен, сығылғыштығы өте жоғары және арнайы бір әдеттегі жылдамдықпен жүктеме берілгенде орнықтылығынан айырылып, көп мөлшерде шөгетін құрдымы орнықсыз осал топырақтарды атайды. Суға қаныққан әлсіз топырақтар ретінде құрылыс тәжірибесінде мынадай топырақтар қарастырылады. Саздар, тұмбалайлар, суға қаныққан құмайттар, суға қаныққан шөкпелі өз топырақтар, шымкезекті топырақтар және де суға қаныққан тозаңды шайылмалы топырақтар. Кейбір суға қаныққан әлсіз топсаздарға тексотропиялық, яғни динамикалық әсерлерге сезімталдық қасиетті. Сондықтан оларды табиғи күйінде іргетас негізі ретінде қолдануға болмайды. Өйткені тербелістің салдарынан сапасын күрт төмендетіп, сұйылып, ақыш күйге ауысып кетуі ықтимал. Дегенмен, зерттеулердің нәтижелері көрсеткендей, осындай топырақтарға түсірілетін жүктеменің шамасы белгілі мөлшермен шектеліп, баяу жылдамдықпен берілетін болса, және суға қаныққан негіздің жүктелу барысында кеуек суының сүзіліп-сығылып шығуына арнайы жағдай жасалса, онда мұндай топырақтарды табиғи негіз ретінде пайдалануға болады. Яғни бұл жерде де жастықтарды орнату тәсілі кейіннен таралады. Әлсіз топырақтарға, яғни дренаждарды қою арқылы мысалға судан арылту сияқты әртүрлі жағдайда жасалады. Әдетте осал негізге берілетін қысымды мейлінше азайтуға тырысады. Ол үшін ғимаратты тірек ауданы үлкен тұтас тақталы іргетасқа орнатады. Осындай мақсатта ғимаратты терең шұңқырларға салу, тіпті жүзгіс іргетасқа орнату әдістері де қолданылады. Инновациялық конструкцияларды да кеңінен енгізуге болады. Енді мына жерде міне бақылау сұрақтары келтірілген, осы бақылау сұрақтарына қысқаша жауап жазу керек болады. Және де міне қолданылған әдебиеттер тізімі, осы әдебиеттер бойынша қолданып, осы сұрақтарға жауап таба аласыздар. Осымен дәріс аяқталды. Келесі кездескенше.